армысыздар, әлеумет эфирде тұран Түркістан телеарнасының ақпарат толқынында хабары. Студияда Диля Фрузахмедова, арнамыздан алыстамаңыздар. Алғашқы ақпарат қалабашысы Әліпбек Өсербаев қала бойында жүріп жатқан құрылыс нысандарын аралап, жұмыстарды қатаң бақылауда ұстауды қолға алды. Білікті мамандарға жұмыстың сапасына аса мән беріп, қадағалауды тапсырды. Толығырақ әріптесім Олжас Тілесұлы тарқатады. Қала әкімі Әліпбек Өсербаев бүгінгі жұмыс күнін құрылыс жүріп жатқан біраз нысандарды аралаудан бастады. Атап айтқанда, Нәзір Төреқұлов мұражайындағы құрылыс жұмыстарын, сондай-ақ Ахмет Байтұрсынов атындағы жалпы орта мектептегі құрылыс жұмыстарын көзімен көрген өңір басшысы жұмысты белгіленген мерзімде аяқтауларын ескертті. Құрылыс ағымдағы жөндеудегі қаралған сметалық құны 11 миллион 200 мың. Ендесіз қоспағанда срок осы басталдық, қазір бір жарым ай болды. Октябрьдің біріне дейін бітіріп береміз. Қазір өзі жергілікті жердегі жұмысшылар барлық қамтылған. 16 адам жүр. Рабочылар, жұмысшыларымыз 16. Жұмыстың сапасына аса мән берген шаһар басшысы тиісті мамандармен әңгіме барысында бөлінген қаржының да тиімді жұмсалуын қадағалауды міндеттеді. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан. Ақпаратымызды жалғастырамыз. Теке ауылының тұрғыны Салбай Қария Түркістан қаласының құрметті ақсақалы медалімен марапатталды. Мұндай іс-шараны Түркістан қаласының ақсақалдар алқасының төрағасы Жарылқасын Әзіретбергенов бастап, иманды іс атқарды. Толырақ келесі бейнесікте. Өңірдегі барлық сан-саналы қоғамдық, мәдени, сондай-ақ имандылық іс-шаралардың ортасында Баталыда пәтуалы тілік атқарып жүрген ақсақалдар алқасы кеше Үшқайық елді мекеніне қарасты Теке ауылында тұратын Салбай Қарияның шаңырағында болды. Кезінде әр салада басшылық қызмет жасаған, көргенмен білгені өмірден түйгені көп қарияға Түркістан қалалық ақсақалдар алқасының төрағасы Жарылқасын Әзіретбергенов Түркістан қаласының құрметті ақсақалы медалін табыстады. Кешегіге дейін өте белсенді мүше болған, Балтагүлде бірге оқығамыз, бірге қызметтес болғамыз. Соған ақсақалдар алқасы Аманжолов Салбай Сәрсенбайұлының орденімен наградтады. Түркістан қаласының құрметті ақсақалы деген құрметті ақсақалы міне. Кезінде өзінің туып өскен құрылыс қаласында қалқозда 40 жыл еңбек еттім. Алғашқыда бухгалтер болдым, жай бухгалтер. Одан кейін қалқоздың комсомол ұйым басқардым, кәсіподақ ұйым басқардым, сосын 14 жыл партия ұйым басқардым. Сөйтіп партия тарағанша жұмыс істедім. Қазір зейнеткердемін. Құда қаласа демалып жатырмын. Алланың белгі 4 ұл 4 қызы бар, солардан 20-дан асы немере шөбірі сүйіп отырмызды, кемпіріміз, рузекеміз. Мынау сіздер кеп қапсыздар, мен әзір көптен бері ақсақалдар алқасында істейм, сол құрылысқа атында қалқыз атынан. Соны ескеріп, бүгін еңбегімді ескеріп, жақаң басқарған, нұрекең басқарған, әскер басқарған жігіттер кеп қапты. Рахмет бәріне, еңбегімді ескеріп, бәріміз қуанып жатырмыз, немерелерімді, шөбірелерімді бар. Рахмет бәрілеріңізге, дендеріңіз сау болсын. Енді аздап денсаулық шығымды болмай жүр енді. Тәуекел, бірақ жақсымын. Аман болайық, деніміз сау болсын. Ел аман болсын, жұрт тыныш болсын. Қазағымыздың таң қарта берсін Қазақстанымыздың. Соны тілейміз. Мына артымыздағы жастар аман есен өсіп келе берсін. Армандарына, мақсаттарына жете берсін оларды. Рахмет бәрілеріңізге. Киелі Түркістанның атына заты сай, өмір тынысын келешек ұрпаққа, үлгі өнеге етіп жүрген қариялар, қоғамдық өмір тынысының бел ортасынан табылып, өскелең ұрпақ тәрбиесіне үлгі боларлық үлестерін қосуда. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан. Өңір басшысы Әліпбек Өсербаев тұрғындарды жеке қабылдап, арыз өтініштерін тыңдады. Қабылдауға 20-дан астам тұрғындар келіп, толғандырып жүрген сұрақтарына жауап алды. Толығырақ келесі бейнесікте.
Қала әкімі Әліпбек Шәріпбекұлы Өсербаев шаһар тұрғындарының арыз өтініштерін тыңдады. Аталмыш шараға әкімдіктің дербес бөлімдерінің басшылары да шақырылды. Қабылдауға келген әрбір тұрғынның әрқайсысымен жеке-жеке кездескен әкім оларды толғандырып жүрген мәселелерді шешуге тырысты. Келушілер негізінен денсаулық сақтау, жұмыспен қамту, тұрғын үй сынды түйткіл мәселелерді көтерді. Ертеңді айтайын деп отырмын халыққа. Біз 4 үйді пайдалану үшін берейін деп отырмыз. 4 үйімізде жатқан біреуі 120 пәтер, біреуі 2 120, ана 2 142. Сонда 262 пәтер біз берейін деп отырмыз. Алла берсе жақында осы 1-2 айдың көлемінде береміз. Одан бөлек қазір 8 үйдің құрылысын бастадық. Сонымен 12 бола ма? 8 үйімізде жатқан есептейік мінекей 6 пәтерден 480 болады да. 480 мынамыз 262, 50-278 болды. 262 да. Одан бөлек тағы бір мекеме мына Қазақстандық ипотекалық компания арқылы Ажар деген Ажар да қазір. Олар 6 үй салайын деп отыр. Неге? 16 үй. 16 үй салу оңай емес. 16 үйімізді. Кеше мен мына жігіттер біледі, Батыс Қазақстан облысының әкімінің интервьюін оқыдым, сұхбат көрдім. Сол жерде 1,5 мың адамға, Батыс Қазақстан облысында 1,5 мың адамға пәтер берейін деп жатыр. Неге Түркістан қаласында жатқан бізде биыл енді жылы 16 пәтердің 18 пәтердің 18 үйдің несін берейін деп отырмыз. Пайдаланбай 18 үйіміз 60 пәтердің несін берейін деп отырмыз. Есептесіңдер ғой. Мінекей ол да аз жетістік емес менің түсінігімде. Түркістан қаласы мінекей газда газдандырылады өмірі болмаған. Светін жүргізіп жатқан 7 миллиард теңгенің көлемінде құрылыс жүргізіп жатырмыз. Қала әкімі мекеме басшыларына тапсырмалар беріп, тұрғындардың өтініштерін назарға алуды тапсырды. Тұрғындар қанағаттанарлық жауаптарын алып, қала әкіміне сенімдерін білдірді. Диляфруз Ахмедова, Абубакар Анарбайлы, Тұран, Түркістан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.